Сен қиындықтан қамықтың ба? Өмірге деген құлшынысың құлдырады ма? Сені сынақтар қоршап алды ма? Қайғырма. Себебі қайғыру саған бау-бақшаны, сахара, өмірді абақты етіп көрсетеді. Сен қанша өкінсең де, қапалансаң да бұл мәселенің шешімін жақындатпайды. Демек сен асауатта ұздықтағандай, тізгінсіз көңіліңді сынаққа көндіруің керек. Сабыр ет. Қиналған адамның көңіліне демеу болатын ең жақсы емшінің есімі сабыр деп аталады. Сен сағындың ба? Біл, Алла Тағала сыр мен сыбдырды естуші. Сен жақсы көрген жанның иесі де Алла Тағала. Ол жүректерге әмірі жүретін жалғыз құдірет. Алла оның жүрегін сен сұраған жаққа бұралады. Сен қарызға батып қажыдың ба? Онды ойлашы. Сені бай немесе кедей ететін, сенің тағдырыңның өлшемін белгілеп қойған кім? Әрине, ол Алла. Ал қиналған сәтінде өзіне жақындаған адамға күтпеген жерден ризық беретініне Алла Тағала Құранда уәде берген. Менің пешенемдегі Алла бекіткен ризықты ешкімнің тартып ала алмайтынын білгенімде жүрегім тынышталды деген екен ғалымдар. Сенің тілегің қабыл болмай жатыр ма? Қайғырма. Себебі Алла Тағала ол істің саған қайырлы емес екендігін біліп тұр. Ауырдың ба? Күйеуіңнің көңілі суып кетті ме? Отбасыңның тыныштығы бұзылды ма? Жұмысың алға баспады ма? Әлде жолың жабылды ма? Қандай жағдайда да жабығып қайғыға ұшыраған адамның тілегі мен жаратушының арасында перде болмайтынын біл. Дерттен қамыққан қандасын. Егер сенің басыңа батыстан бақытсыздық келсе, оны күн шығыс тарапына бағытта. Егер саған біреу бір стакан лимонның ащы шырынын ұсынса, сен оған бір уыс қант қос. Темірді шыңдау үшін отқа салатын сияқты, сен қиындықты өзіңнің пайдаңа бейімде, оның бетіне күліп қара. Сондықтан нағыз күштінің панасына кір. Алланың қазынасы ешқашан таусылмайды. Ұйқысыздықтан, қайғыдан күзелген достым, қане, Алла Тағаланың есімін есің алып тауыста. Тілер Раббыңнан. Бақыт пен қуаныштың, тыныштық пен шипаның да Раббысы Алла Тағала. Кез келген емнің кілті де оның қасында. Өйткені ауруды да сынақ үшін жаратқан Алла Тағаланың өзі. Ғұламалар, егер Алла сен жақта болса, сенде қандай қорқыныш болуы мүмкін? Ал Алла саған қарсы жақта болса, кімнен пана тілемексің деген екен? Егер Алла Тағала біреуге жәрдем беруді қаласа, тіпті физиканың заңдылықтарды оған қарсы тұра алмайды. Себебі оның шамасы келмейтін қиындық жоқ. Алланың аяттарын оқыды, еңсеңді көтер.